бір өлең оқып берейін деп тұрмын, тегін мотивация болсын. Өмірден бір нәрсе күткендер, жүрекке тек үміт жүктеңдер. Адамы қатыгез қоғамда ешкімнен ештеңе күтпеңдер. Білемін, әрқайсың ерексің, әрбірің өзіңше бөлексің. Жүйкеңді тоздырма әрнеге, сен өзің өзіңе керексің. Қамшыла өзіңді алға бас, бұл адам тағдырды таңдамас. Мына бір 5 күндік жалғанның өтерін көп адам аңдамас. Өмірден өкініп өтпеңдер, жүрекке жақсылық жүктеңдер. Тып-тыныш сүріңдер, өмірді ешкімнен ештеңе күтпеңдер. Адамның көңілі қауырсын сияқты. Қазақта көңіл көңілден су ішеді деген сөз бар. Осы біз өзіміздің әппақ көңілімізбен біреулерден бір нәрсе күтеміз. Өзіміз жанталасып біреулерге шын ниеттес боламыз. Сол кезде қарсы адам саған ешқандай бір шын ниеттестігін, шын тілектестігін білдірмесе, көңілің қалады. Жылы сөз арнауға асықпайтын адамдар бар. Сондықтан соған бола көңілімізді қалдырмауымыз керек. Ешкімнен ештеңе күтпеңдер. Осыны үйрену керек.